Ассалаумағалейкум, достар! Менің арнама қош келдіңіздер, достар! Бүгінгі видеода біз өзіміздің ауылымызға өзіміздің YouTube хаусымызды тұрғызатын боламыз. Әзірше өйстіп YouTube хаусымыздың жарты жерін салдық, жарты жерін, қалғанын салатын боламыз. Енді мен және Ау. Амандасып кет. Зетикс. Амандасып кеткен, міне, жүр. Сенімен бірге мен, Зетикс. Ә, болды, достар, біз, короче, өйстіп айна қойып жатырық, өзіміздің үлкен үйімізді салып жатырық. Қазір осы айналарын қойып біткеннен кейін түсіреміз. Короче, өйстіп біз мына жақты қоршап алдық, осылай болады, міне, осылай. Короче, жеге бізде осылай переход кетіп жатыр да, былай жасадық, қазір қарап жасап жатырық. Егер бізде осылай қызықты қызықты видеолар шығып тұрады, Зетиксқа да тіркеліңдер. Қазір осы аккаунтты қоямын осы жерге. Видеоға лайк басып, тіркеліп, қолдап кетіңдер. Біз қазір осылай бетондарын қойып жатырық, өйстіп, өйстіп бетондарын қоямыз. Қазір бізге мына жерге айна істеу керек. Қалай, әдемі шығып жатыр ма? Қазір аяп киімге барып келейік, ә? Осылай үйді бітіріп жатырық. Міне, мына жақта біз өзіміздің арманымыздағы үйімізді шығардық. Міне, бізде әлі жанымызда жүр бізде. Е, бля, салып тастадық, е. Міне, Зетикс әлі жанымызда жүр. Осылай салдық енді, қолдап кетіңіздер. Бізде әлі мына жерге бүйтіп жабуымыз керек, содан кейін үстін жабуымыз керек. Видеоны до конца қараңдар, ұнайды деген үміттемін. Кейбіреулер мод деп сенбеуі де мүмкін, ә? Короче, мынау мод деп ойламаңдар, біз өзіміз жасап жатырмық. Міне, көріңдер, осы үйді жасап бітеміз, осы біздің YouTube хаусымыз болады. Міне, бассейн бар іште. Осы қызықты қызықты видеолар шығады. Зетикстің аккаунтына да тіркеліңіздер, осы жерде тұрады, көрсетіп қоямын. Бұл менің ашу кішкентай досым. Мән бермейміз, мән бермейміз. Короче, мына жақта модтар толып кеткен. Енді соны тазарту үшін былай сетка қойып жатыр. Ал біз осылай үйдің ішін соқтық. Мына қазір төбесін жабамыз. Қалай шығып жатыр, достар? Ұнап жатыр ма, достар? Короче, достар, біз өйстіп үстін жауып жатырық. Мына жаққа былай жол істедік жүретін. Міне, әдемі шығып жатыр ма? Если че, бұл мод емес, көбі мод деп ойлап қалады, бірақ біз осылай салып жатырық. Біз осылай үйді біттік, міне, осылай үйді біттік. Енді бізге ішін соғу керек. Ішін соғып болып, сонымен ары қарай түсіретін боламыз. Әзірше осындай. Мына жерлерге бір кухня соғып, бір мебельдерін аламыз ғой өзіміз қаладан да. Қазір қаладан да видеолар шығады. Алу керек, қаладан да үй алу керек. Солай кеттік. Ал ішін соғайық. Біз осылай соғып бастадық. Мына жерге бүйтіп кілем, кілем мынандай қоя салайық. Қазір өзім ашамын. Тағы қойып шық, бар ма сенде? Тағы мынаны, тағы қасына қойшы. Тағы да мына жаққа ма? Үшіншісін осылай соғып басталды, бітіп қалдық. Қазір мебельдерін заказ бердік, соны алып келу керек. Біз мебельдерді күтіп отырық. Енді осылай мебельдерді күтіп, әдемі шықты вроде үй іші. Мебельдерді күтіп отырық. Ә, өйстіп біз осылай не қойдық, қазір мебельдерді алып келді. Осылай, осылай шкафтарды қойып шықтық. Ал біз осылай өзіміз төсегіміз заказ берген болатынбыз. Ал қазір біз телевизор келіп жатыр, енді соны қазір ашатын боламыз. Короче, осылай біз телевизорды заказ бердік, достар. Біз, короче, өйстіп үйді біттік. Біз қазір өйстіп үйді біттік. Енді бізге басқа идея таппадық. Үй әдемі болса, лайк басып, тіркеліп кетіңдер. Давайте, маған да тіркеліп, Зетиксқа да тіркелеміз. Давайте, сау болыңыз.